Жылдам хабарлама. Саламатсыздар ма, құрметті көрермендер? Егер хабарларды алғашқылар қатарында білгіңіз келсе, біздің арнамызға жазылуды және де бір ғана лайк түймесін басуды ұмытпаңыз. Лайк басқан қолдарыңыз Кабатулланың қабырғаларын ұстасын. Алдағы күндері жерде күшті магниттік дауыл байқалады деп күтілуде. Қазіргі уақытта күннен сағатына 2,9 миллион километр жылдамдықпен жел ағыны соғуда. Бұл ауа райына және GPS жүйесінің жұмысына сезімтал адамдардың денсаулығына әсер етуі мүмкін. Қатты магниттік дауыл кезінде не нәрсеге назар аудару керек? Тұзды тағамдар, алкогольді сусындарды ішпеңіз. Көбірек сұйықтық ішіңіз. Жемістер мен көкөністерден көбірек жеңіз. Созылмалы ауруы бар адамдар, өздерімен бірге дәрі-дәрмек алып жүріңіз. Қан қысымын жиі бақылаңыз. Құрметті көрермендер, осы хабарламаны көбірек достарыңызға жіберіп, бейне астындағы бір ғана лайк түймесін басуды ұмытпаңыз. Сау саламат болыңыз.